өскеменде тұрмыстық қалдықтарды жинауға арналған алғашқы эко ашылды енді тұрғындар қоқыс тапсырып нәпақа таба пластик макулатура және металдың бір келісі 15 тенгеден теңгеден тенгеге теңгеге дейін бағаланады эко іске қосылған сәттен бері кәсіпкерлер қағаз тапсыра бастады мәселен бизнесмен сергей рословский жиналып қалған кардонды қайта өңдеуге тапсырды жоба табысты жүзеге асса тағы осындай он орын ашуға мүмкіндік бар экологтардың айтуынша бұл жоба шаһардағы полигондардың жүктемесін азайтуға сеп болмақ экопунктте жиналған қатты 40 қалдықтардың қырық проценті жаңа қоқыс зауытына жөнелтіліп отырады кәсіпорын күнбе күн тұрмыстық қалдықтардың жиырма бес тоннасын қабылдауға қауқарлы қайта өңдеуге шыны алюминий темір қатты қағаз бен пластик тапсырылады проблема существует допустим некуда в настоящее дүкенімде қатты қалдықтарды сақтайтын орын жоқ мәселен қатты қағаз көп жиналып қалады бір ай ішінде қағаздың жүздеген келесі жиналып қалуы мүмкін тор сырье которое здесь принимается қоқыс түріндегі шикізатты қабылдап бір жерде жинаймыз сығымдаған соң қазақстанның өзге қалаларындағы қоқыс өңдеу зауыттарына тасымалдаймыз жобамыз табысты жүзеге асады деген ойдамыз